Көне өсет жаратылыстың басталуы кітабынан басталады. Құдай әлемді жаратты, нұқ кеме жасады. Ибраим Құдайдың сөзіне сай, анда-мында көшіп жүрді. Осындай әңгімелерден кейін, көне өсеттің ең аяқ жақтарында қандай жазбалар жазылған? Еске түсіру оңай емес қой. Көне өсеттің ең аяқ жағында кішігірім пайғамбарлар жазбалар деген 12 кітап бар. Солардың ішінде Жүніс кітабы сияқты біз жақсы білетін кітап та бар. Алайда біз осай бойы ең аяқ жағындағы 4 кітап, яғни Сафония, Хаққай, Закария, Малахи кітаптары сияқты онша жақсы біле бермейтін кітаптарды оқимыз. Көне өсеттің ең бастысы болатын жаратылыстың басталуы әрине маңызды. Әйтсе де, кішігірім пайғамбарлық жазбалар да маңызды. Олар көне өсиет пен жаңа өсиетті байланыстыратын көпір болғандықтан, бүгін Сафония кітабын қарастырайық. Сафония кітабы алдымен Сафония пайғамбардың қандай адам екенін таныту үшін оның шыққан ата тегі туралы айтқан. Содан соң Сафония пайғамбарлық еткен заман қашан болғанын білдіру үшін сол кездегі Яхудия патшасы Жосия екенін қысқаша айтып өтеді. Сосын бұлардан көрі өте маңызды нәрсе болған пайғамбарлық сөзді бірден айтады. Сафония кітабының жаратқан иенің күні туралы көп айтады. Жаратқан иенің күні дегенде бірге жиналып сыйынатын жексенбі күні сияқты жақсы күн деген ой келуі мүмкін. Алайда Сафония пайғамбар жаратқан иенің күнін зұлымдарды соттайтын күн дейді. Сол сот қаншалықты қорқынышты. Құдай өзі жаратқан адамды, хайуан, аспандағы құс пен теңіздегі балықты да құртып жіберемін дейді. Көне өсеттің ең басты жарату ісіне қайшы келетін сөз емес пе? Құдай не себептен сот туралы айтады? Сафония кітабы 1-ші тарау 12-ші аятта Иерусалимде жаратқан ен не жаман, не жақсы ештеңе істемейді деп айтып жүретін зұлымдар бар деп жазылған. Бұл адамдар зұлымдық жасап, Құдайдың соты жоқ деп айтып жүреді деген сөз екен. Құдай оларды шырақтармен шарлап, тінту жүргізіп жазалаймын дейді. Сол күн Тәңірі енің қаһары төгілетін күн, адамның қайғырып азап шегетін күні, елдің қирап қаңырап қалатын күні, қараңғылық пен қара түнектің күні, қалың бұлттар мен қара мұнардың күні. Осылайша Израиль мен Құдайдың бүкіл жаратылысының үміттері үзіле ме? Сафония пайғамбар әйтсе де аман қалған адамдар бар дейді. Жаратқан иенің сот күннен қорқатын дүние, яғни үміті үзілгендей боп көрінетін әлемде де жамандық істемей, өтірік айтпай, ауыздарынан жалғандық шықпайтындар аман қалған. Құдай олардың арасында тұрып құтқарады. Олармен бірге болып, олар үшін қатты шаттанып, сүйіспеншілігімен оларды тынышталдырып, оларға қуанып мерекелейді. Сафония пайғамбардың сөздері бір жағынан жаратқан иенің сот күні туралы айтып, бізге қорқыныш беретіндей көрінеді. Ал керісінше Құдайды іздеп, әділ өмір сүретін адамдарға мейірімді Құдайдың сүйіспеншілігі төгіледі деп уәдетеді.